Мен Шынтемирова Аяжан Ерболатқызы, Нысанбаев атындағы орта мектебінде іс қағаздарын жүргізуші. Біз мектеп қызметкерлері, мектеп директорының үстінен облыстық прокуратура, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдар агенттігі, Атырау облысы бойынша ішкі аудит департаментіне, Атырау облысы бойынша тергеп-тексеру департаментіне, Индер аудандық прокуратураға, аудандық білім бөліміне арыз жолдаған болатынбыз. Ондағы көтерілген мәселе: бірінші мәселе, мектеп директорының уақытында жұмысқа келмейтіні, қызметкерлерге қоқан-лоққы көрсететіндігі. Екінші мәселе, мектеп психологына 9 ай көлемінде жалақы сақталмайтын демалыс бергені. Аудандық білім бөлімі 9 ай бойы қызметкерге еш себепсіз жалақы сақталмайтын демалыс берілетіндігін алға тартып отыр. Осы заңға сәйкес пе? Үшінші мәселе, осы қызметкерге 2024-25 оқу жылы 05 психолог және 05 биология лаборанты лауазымы бойынша 4 ай бойы жұмысқа келмесе де жалақы аудартқан. Және осы қызметкерге желтоқсан айында қалдық ақшадан тағы аудартқан. Төртінші мәселе, 05 зертханалық қызметтер дипломы сәйкес келмейтін мамандарға берілген. Мысалы, бастауыш сынып мұғалімі физика лаборанты, бір ставка дефектолог 05 химия лаборанты, бір ставка бухгалтер 05 биология лаборанты, әлеуметтік педагог, робототехника лаборанты, география пәні мұғалімі, физика лаборанты, тағы басқа осындай келеңсіздіктер орын алып келе жатыр. Мен жанұя жағдайыма байланысты тұрақты қосымша жұмыс сұрап, мектеп директорына өтініш бердім. Соған орай маған 05 биология зертханасын беруге бұйрық шығарды, бірақ ізінше сізге берілмейді деп айныды. Осы мәселені аудандық білім бөліміне ескертіп, неге берілмейтіндігін сұрадым. Мен бір ставка іс қағаздарын жүргізуші болғандықтан 05 зертхана қызметі менің жұмыс уақытыма кестеме сыймайтынын алға тартып, сіз ала алмайсыз деді. Осыны аудандық білім бөлімі қалай түсіндіреді? Осыны білгім келеді. Және 05 лаборант қызметтерді дипломы сәйкес келмейтін мамандардан алып, дипломы бар қызметкерлерге теңдей бөліп, тарифті қайтадан жасақтауды талап етеміз. Және де мына қасымдағы қызметкер тарих пәнінің мұғалімі, педагог біліктілігі бар. Көп балалы анаға іштегі 4 сағат артық сағатты тұрақты етіп беруді сұраймыз. Бесінші мәселе, 2023 жылы желтоқсан айында қалдық ақша 13 қызметкерге аударылған. 2024 жылы желтоқсан айында қалдық ақша тағы да 13 қызметкерге аударылған. Бұндай ақша аударылғанын аудандық білім бөлімі және облыстық білім беру басқармасы 17 сәуір күні тексеріске келгенде көрдік. Бұйрықтың өтірік нөмірмен шығарғанын облыстық білім беру басқармасы өз көзімен көрді. Алтыншы мәселеде, мектепке толықтай тексеріс жүргізуді сұраған болатынбыз. Мектепті толықтай тексеру дегеніміз іс-сапар шығындары, мемлекеттік сатып алу, еңбекақыдан ұсталатын салықтар мен жарналар, мектепке кірістелетін қысқа ұзақ мерзімді тауарлар, қызметтердің дұрыс жүргізілуін, мектеп мүлкіне түгендеу жүргізілгенін сұраған болатынбыз. Алайда әлі күнге шейін 2 ай уақыт өтсе де арызымызға аудандық білім бөлімінен де, аудандық прокуратурадан да жауап ести алмай отырмыз. 2025 жылдың 17 сәуірі күні облыстық білім беру басқармасынан қаржылық орталығының мамандары келді. Ол кісілерге де осы мәселелер айтылып, түсіндірме хат беріліп, бұйрық көшірмелерін түгелдей алды. Соған орай облыстық білім беру басқармасы мәселені тез арада шешіп, қорытындысын беруін талап етеміз. Біз осыған дейін аудандық білім бөлімінен, аудандық прокуратурадан қорытынды күттік. Осы аралықта мектеп директоры тарапынан түрлі қысымдар көрсетілуде. Сондықтан облыстық білім беру басқармасы бұл жағдайдың әділ шешіліп, жауапты адамдардың жауапкершілікке тартылуын талап етеміз. Осы мәселелер 30 сәуірге дейін шешілмеген жағдайда, облыстық деңгейде шешілмеген жағдайда, республикалық деңгейге көтерілетіндігімізді қаперлеріңізге береміз. Сол мысалға алдында бір 4 ай жұмысқа келмеген адамға ақша төленген деді ғой. 4 ай ақша төленді. Ол кісіге 4 ай мына кісіге төленді. Жоқ, бұрын Сәтжановаға 4 ай ақша төленді. Оған ешқандай шара қолданған жоқ. Ол қайда қазір? Ол кісі қазір жұмыстан шығарып жіберді. Біз арызданғаннан кейін, мерей арызданған бойда февральда жұмыстан шығарып жіберді.